басыма дәрет сындырды. Жасөспірімдер соққыға жыққан адам сұхбат берді. Жаңа қорған баланың шешесі балаларға түкте болмайды. Полицияға ақша төліп құтылып кетеді деп айтыпты. Алматы облысы. Еңбекші Қазақ ауданы Таутырген ауылында 50 жастағы ер адамды 9-ші сыныптың оқушылары аяусыз соққыға жыққан. Жәбірленушінің қазіргі жағдайын Спутник Қазақстан тілшісі біліп қайтты. Оқиға 6-шы наурызда Түрген ауылында орын алған. Елуді алқымдаған ел ағасы Назар Тілекеев түнгі ауысымда жүріп, дүкенге барып темекі сатып алмақ болған. Әшейінде ашық тұратын дүкендер сол күні ерте жабылған. Сол маңда тұрған үшеуі ер адамға жақындап темекі сұраған. Назар Тілекеевтің айтуынша, үш ер адам бөтелкемен арақ ішіп тұрған. Өзара сөйлесіп отырып, аяқ асты жанжал шығады. Мен олардан темекі сұрадым, бірақ олардың темекі тартқанын көрмедім. Бірақ бөтелкемен арақ ішіп тұрды. Оларға не дегенім есімде жоқ. Бірақ соққыға жығатындай ештеңе айтпадым. Біреуі басымнан тепті, құлап қалдым. Артынша тағы тепті. Орнымнан тұрғызбай соға берді. Басыма дәрет сындырды, дейді ол. Назар Тілекеевтің 17 жерден қабырғасы сынып, миы шайқалған. Қазіргі күні жүрек, өкпе, бүйрек дұрыс жұмыс істемейді. Ол жалданып күніне 8000 теңге ақша табатын. Қазіргі күні атпалдай ер азамат еңбек етпек тұрмақ орнынан тұрып аш ішуге жарамай қалған. Қазір Назарды 76 жастағы анасы Фарзанна жай бағып отыр. Баласын әлпештеген ананың еңірегенде етегі жасқа толады. Жаңа қорған баланың шешесі балаларға түкте болмайды. Полицияға ақша төліп құтылып кетеді деп айтыпты. Ол балаларды соттатып, болашағына балта шабайық деген ойымыз жоқ. Аман болсын. Бірақ жаман болмасын. Тек мына мүгедек болып қалған баламды аяғынан тік тұрғызып берсін, дейді Фарзанна Тілекеева. Фарзанна жайдың екінші ұлы да қаскүнемдердің қолынан ажал құшқан. 37 жастағы жігітті аяусыз соққыға жығып, мәйітін есік алдына қалдырып кеткен. Жүрегі шайлыққан ана, енді адам дегізсең де бодам дегізбе деп, Алладан ұлы Назардың амандығын тілеп жыламен таң атырып күн батырып жүр. Жасөспірімдердің екеуі мүйізі қарағайда 140 жылдық тарихы бар Ломоносов атындағы орта мектебінің 9-шы сынып оқушылары. Біреуі колледж студенті. Оқушының бірі 1-ші 90-ның аяғында Орынбетов мектебінен ауысып келген. Соққыға жыққан оқушының бірі бізге 1-ші 90-ның аяғында ауысып келді. Міне, ол оқушы келгелі бума-бума хаттама толтырумен келеміз. Өйткені оқушының мектептегі тәртібі өте төмен. Бұл оқушы 14 жасында дүкенге түскен. Сосын бір оқушыны суицид жасауға дейін жеткізіп, ол мектептің ата-аналары қай жерде тұрады, сол жердің мектебіне барсын деп қарсы шыққан. Ал ол оқушы біздің мектептің қасында тұрады, сол себепті біздің мектепке келді. Біздің мектепте жүріп, қызға таласып 9-шы сынып оқушысын аяусыз соққыға жығып, ол ауруханаға жатып шықты, дейді Ломоносов атындағы мектептің директоры Гүлнар Мусина. Ал оқушылардың бірі ұрмағанын, тек қарап тұрғанын айтып ақталған. Мектеп басшылығының айтуынша, екі оқушының бірі өкінгенде өзі көрденсе, енді бір тіпті анасына да жанаша қоймайтынын айтқан. Сайып келгенде барлығы отбасындағы тәрбиеден. Екі оқушының бірі біресе әкесімен, біресе шешесімен тұрады. Әкесіне барып едік, басын ала қашты. Ал шешесі менің балам соққан жоқ деп шаң жуытпады. Керісінше менің балам өте кекшіл деп өзімізге доңайбат көрсетіп кетті, дейді мектеп басшылығы. Ал соққан балалар ақшамен құтылады деген қауесет туралы облыстық полиция департаментінен сұрадық. Бұл қауесет еш шындыққа жанаспайды. Біз 90 жылдар өмір сүріп жатқан жоқпыз. Мұндай ақпарат біздің төбе құйқамызды шымырлатады. Бүкіл Қазақстанға жайылып кеткен ақпаратты бүркемелеу мүмкін емес. Жәбірленуші ауруханадан енді ғана шықты. Ауру тарихы ауруханадан шыққан соң беріледі. Сосын сараптама тағайындалады. Сол сараптамадан соң шешім шығарылады. Ол балалар жауапкершіліктен еш құтыла алмайды, тіпті жәбірленуші кешірім бергеннің өзінде де мұндай қылмыстан оңай құтылып кетпейді, дейді Алматы облыстық полиция департаментінің баспасөз жетекшісі Ернар Садилдин. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.